Белдесу туралы айтсақ, осы спортсменді білетін, неге осындай болды? Қандай қателік болды? Бұл спортсменді білемін. Бұл спортсмен рейтингде жетінші тұрған спортсмен, өте тәжірибелі палуан. Қандай қатеге жол берді деп ойлайсың? Мысалы, неге, мысалы, голден скорға дейін бардыңдар, бір бірлеріңді білетіндерің көрініп тұр. Сен мындай әдіс жасауға не кедергі болды? Ештеңе кедергі болған жоқ. Ән істеймін, мін істеймін, сонымен голден скор болды. Голден скорда жамбас кірді маған. Жамбастан ары қарай до конца істеп, базар әдісін алып кетті, ойламаған жерден кіріп кетті. А өзің арнайы осы спортсменге деп дайындалған ба едің? Дайындалып шыққанмын бұл спортсменге. Қандай прием қолданамын деп ойладың? Бұл спортсменге өзімнің коронный әдісімді, подхват жағадан дайындап шыққам. Бір рет кірдім, екінші рет уже басқа стойкада күресіп, оған ыңғайсыздау кішкене захват болды. 4 минут на захват күрес, голден скорда тағы бір прием дайындағанмын, оған бірінші әдіс қолданып кетті. А мысалы, былтырғы нәтижең биылға қарағанда, ну, жақсырақ болған екен. Соның, мысалы, биыл не жетпеді деп ойлайсың? Биыл барлық құраманың балаларының жағдайы жақсы деп айтқан болатын. Не жетпегенде, бәрі жетті, бәрі ойдағыдай. Бұл әлем чемпионатына өте тұрғылықты дайындалдық, өте көп дайындалдық, видеосмотр істедік көп. Бірден 20-шы рейтингқа дейін балалардың бәріне просмотр көрдік, видеоларын көрдік, дайындалдық. Ағайлар сенді, ағайлар өте мықты дайындықпен әкелді. Қалай айтса болады, бақ жанбады тағы.